Ассалаумағалейкум, достар! Сендермен Ода ютубері Дикки. Бүгін деген біз Тәкемен, Тәке деген дос Тимурмен, біз Тимур ғой енді, Тимурмен біз классический Бермудтан фабриканың үстіне түсіп, бәрін қолмен жыртуға дайынбыз. Сол үшін видеомызды бас, ой, сөзімізді көп созбайық, видеомызды бастайық. Ал кеттік, мен самолет күтіңдер. Так, достар, біз міне түсіп бара жатырмыз біздің Тәкемен. Тәке бәрін жыртады деген ғой деймін қолмен. А как раз жетон охотник бар, жетон охотникті өлтірсек, гроза жетон охотник шықса, топ изи контент получит. Айтпақшы, достар, подписка бастап, лайкты басып, осы видеоға 15 лайк жинап кетіңіздер әдет бойынша. Ё-моё, мынау мыналардың деген толпа түсіп жатыр ғой. Так, қызық болайын деп тұр, достар, өте қызық болайын деп тұр. Келіңдер, ал келей. Мынау үй қайда? Бері міне. Ух, ой, бері келе. Тәке, Тәке, қолдап отырыңыздар, достар. «Удачи, Дикей ТВ» деп жазыңыздар маған. Анау уже Few moments later. Мынау қайтып ұстаймыз мынаны, а? Бері келе, бері кел. Moments later. Келші, бері келші де. Ох, достар, достар, видеоның соңы аяқталды. Мен вообще жынданғаннан Фри Фаердан шығып кеттім. Телқан келесі Тәкемен тағы ойнайтын боламыз. Бұл видеоға тезірек 10-нан астам лайк жина, содан кейін тағы видео шығады. Жарайды.